Сәлем достар, қалдеріңіз қалай? Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біздер вареники жасайтын боламыз. Жұмыртқамызды аламыз, жылы судың ішіне саламыз. Үстіне тарс еткізіп 2 асық тұсымызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін ұнымызды саламыз. Жақсылап араластырамыз да 2 үлкен қасық сұйық май құюды ұмытпаңыздар. Өте керемет эластичный қамыр болып шығады. Қамырдың керемет болып шығуы осы сұйық майда. Кішкене ғана қосып жіберсеңіз, өте керемет дәмді болып шығады. 1 рет итасыз нанды 2 рет қайтарасыз, содан кейін нанмен жұмыс жасай аласыздар. Яғни картопымызды міне пісіріп жатырмыз, картошкамызды. Бір жағынан пиязымызды қуырып жатырмыз. Пиязымызды қып-қызыл етіп қуырып алыңыздар, күйдіріп жібермеңіздер, бірақ өте дәмді болып шығады. Көріңіздер, неше түрлі перецтерді қосуға болады дәмдеуіштерден. Міне қараңыздар, үйдің сары майын кішкене қосып жібердім. Өте дәмді болып шығады. Осындай қамыр шықты, эластичный болып шықты. Осы нанды мен 2-ге бөліп аламын, себебі 1 нан өте ауыр болады илеуге. Басып жіберемін де бұны демалуға жіберемін. Осы 1 нанмен жұмыс жасайтын боламыз. Кеттік. Бұл нанды қоямыз, дөңгелетіп жайып аламыз. Содан кейін бокалмен басып тағы да дөңгелектер жасап аламыз. Ішіне аздан картошкамызды саламыз. Көп салмаңыздар, жарылып кетуі әбден мүмкін. Ал кеттік, біздің негізі келіншектер, қыздар, біздер деген автоматпыз ғой. Фук еткізде қолымызды тек скоростьқа салып жіберсек, өтірік айтпайын, бір 5 минут, 10 минутта барлығы да дайын болады ғой. Фук еткізіп жасап болғаннан кейін қайнап тұрған суға саламыз. Қараңыздар қандай әдемі болып шықты. Салып аламыз да айналдырып деп столдың үстіне қоя саламыз. Өте керемет, өте дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Отбасыларыңызға ұнайды. Подписка жасауды ұмытпаңыздар. Рахмет.